арнадан сөйлеп тұрмыз, армысыздар. Елордамыздың тыныс тіршілігі біздің тілшілердің назарында. Алдағы 5 минутта көретіндеріңіз. Алтын күздің алғашқы жәрменкесі. Заңды білген артық болмас. Қытай Қазақстанның астанасын таңғалдырмақшы. Бас шаһарымызда 5 жылдан бері дәстүрлі мерекеге айналып отырған жәрменке алтын күзбен бірге келді. 20-шы қыркүйек күні басталатын жәрменкеде Алматы облысының шаруалары ала жаздай өсірген өнімдерін ұсынады. Өткен жылы аталмыш өңірде 400 тоннадан астам өнім әкелінген. Биыл да сол көрсеткіш орындалмақ. Естеріңізге сала кетейік, бұл күні көкөніс, жеміс-жидектер әдеттегіден төмендетілген бағамен сатылады. Қытымыр күздің шымыр мінезіне қарамастан бұл күні әр аймақтан келген өнерпаздар ән шырқап би билейді. Елордамызда алаяқтар саны көбейіп барады. Көбіне алдаудың шырмауына қарапайым жұртшылық түсіп жатады. Статистикалық мәліметке жүгінсек, ағымдағы жыл басынан бері 3000-нан астам алаяқтық тіркелген. Соның көбі жылжымайтын мүлік, көлік немесе жер телімін сату кезінде орын алады. Осы уақытқа дейін 500-ден астам іс қозғалып сотқа жолданды. Осындай оқиғалардың көптеп орын алуы азаматтардың сауатсыздығынан болып жатады. Бас прокуратура мен қаржы полиция және ішкі істер министрлігімен бірлесіп алаяқтыққа қарсы ақпараттық профилактикалық жоспар қабылданды. Сол жоспар шеңберінде қазіргі кезде тиісті жұмыстар атқарылуда. Ағымдағы жылдың 6 айында республика бойынша 2110 алаяқ қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде 92 азамат Астана қаласы бойынша. Ең қазіргі кезде көп тараған алаяқтық түрлері ол пәтерге қатысты алаяқтық, ұялы телефон арқылы жасалатын алаяқтық. Елордамызда дәстүрлі денсаулық фестивалі өтті. Аталмыш фестиваль 1999 жылдан бері жыл сайын қыркүйек айында бүкіл республиканы қамтып келеді. Бұл шара халық арасында еңбектеген баладан қартайған жасқа дейінгі адамдар қатысатын денсаулық мерекесі. Биылда белсенді өмір 100 жылдық ғұмыр атырамен Астана қаласындағы нөмірі 1-ші аурухананың ауласында өтті. Денсаулық фестивалі бағдарламасында мереке қызметкерлерінен флешмоб ұйымдастырылды. Қазғатар тізілген медицина қызметкерлері түрлі гимнастикалық жаттығулар жасады. Айта кетейік, бұл күні қала тұрғындары ашық аспан астында ақ қалаттылардан кеңес алуға мүмкіншіліктерде болды. Бой, салмақ, артериалды қысымды тегін өлшеп, флюорографиядан өткен адамдар саны толастамады. Көңілді эстафеталар, спорттық шаралар, әртүрлі сайыстар өткізілді. Концерттік бағдарламалар, денсаулық пен сұлулыққа арналған тауарлар жәрменкесі ұйымдастырылды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, саламатты өмір салтының орнығуы, медицинаның дамуы қазақстандықтардың өмір сүру ұзақтығын 80 жасқа дейін арттырады. Спортпен айналысу, дұрыс тамақтану, үнемі алдын алу тексерулерден өту бұл аурулардың алдын алудың бірден бір негізі дейді. Ендеше әр адам өз денсаулығын жіті назарда ұстаған абзал. Салауатты өмір салтын қалыптастыруда біздің де медицина қызметкерлері атсалысып, осы біздің ауруханада жатқан науқастарға келіп кетушілерге үлгі болып, бүгінгі күні дене шынықтыруға шықты. 200-ге таманды көңіл күйі барын жақсы деп ойлаймын. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Қазақстандағы Қытай мәдениеті күндері аясында 25-ші қыркүйекте бас шаһарға өнерпаздар келмек. Қытай әртістері Астана опера сахнасында мазмұнды кеш қояды. Бағдарламада цирк өнерінің элементтері бар. Билер, төл аспапты композициядан басталып, синдиандық үйлесетін заманауи электрондық музыка, сондай-ақ R&B музыкадан классикалық музыкаға дейінгі түрлі әндер шырқалады. Кештің ерекшелігі мұндай театрланған шоуды тек Қытайдың ұлттық театрында ғана көруге болады. Өнердің қас шеберлері көрермен назарына өздерінің қызық та күрделі орындауларын сонымен қатар қазақ халық әндерін шырқап, домбыраның құлағында ойнай алатындарын көрсетеді. Бүгінше бағдарламамыз аяқталды. Айтар ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ 3w.24.kz сайты арқылы бағдарламамыздың басқа да шығарылымдарымен таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.